модель воспитания молодого поколения, организации и управления от молодежного движения в высших учебных заведениях. Сейчас высшие учебные заведения Республики Казахстан принимают наш опыт, модель воспитания через личности, через институт гуманитарного образования и воспитания Олжас Умаров Сулейменов. Құрметті достар, молодежь наша. Чистая страна – это таза ель, ар ель. Чистая страна – это чистые люди, чистый воздух, земля, вода. Люди с чистой душой, с чистой совестью, чистыми руками, вот это для наших чиновников очень важно. И когда мы вот такую страну воспитаем, вы, вот новое поколение нашей страны, должны стать основой обновленного народа. Вот. Поэтому у нас большая надежда на вас. Сондықтан вот университет и создает вот эту основу идеологического, духовного воспитания Дейн-Дей. Азаэль Арьель. Вот. Поздравляю всех нас с открытием этого музея. Студенческого самоуправления нашего университета, студент второго курса Олжасович. Во-первых, я поздравляю вас с днем рождения. Во-вторых, я очень благодарен, что вы каждый год посещаете наш университет, уделяете нам время, уделяете для молодежи нашего Казахского национального аграрного университета. Это огромная честь для нашего университета. Большое спасибо. Зиялы қазақ дебат клубы осы республика бойынша бірінші орын алып келатыр. Екінші жыл болды бірінші орын алып келатқанына. Бұл мүшеде Ғалинұр деген кісі басқарады. Бұл зиялы қазақ координаторы. Міне сол белгілі міне мүшелері зиялы қазақтың. Сіздің институтыңыз Олжас Омарұлы Сүлейменов атындағы гуманитарлық білім беру тәрбие институтының ең белсенді біздің балаларымыз. Қазір бүгін Олжас ағамыздың туған күні. Бәріміз бір ауыз. Өзіңіз айтқандай, әділ, парасатты, ақылды, шәкірт тәрбиелеу арманыңыз еді. Ал дәл бүгін сол арманыңыз орындалғандай. Осында отқан өзіңіздің ізбасарларыңыз біздің қаламымызға өлең бітіріп, шабытымызға шабыт қоссын деген ниетпен вот таких видеть молодых людей, которые устремлены в будущее и мыслями, и взорами, душой, это большое счастье для людей моего поколения, поколения ваших дедов, родителей. И я убеждаюсь, каждый раз встречаясь с вами, со студентами, хорошее будущее,
хорошее новое поколение растет в нашей стране. Елім аман болсын. Елімізде осындай жастар туып өсіп жатыр. Соған рахмет. Шүкір Аллаға. Құрметті Олжас Омарұлы, құрметті жастар, бүгін күн ішінде да бір шуақты қазақтың азаматы шырешіп дүниеге келген күн. Сондықтан бұл қазағымыздың мақтанышы, еліміздің мақтанышы. Елбасы өзі барлық уақытта жастар тәрбиесіне, жастарды патриоттық тәрбиеге өте үлкен көңіл бөледі. Оның ішінде мынау бүгінгі үлкен ғимараттың ашылуы, ол кісіні осы кейінгі кезде барлық уақытта айтып жүретін, қазіргі Қазақстанымыздағы бұрынғы өткен батырлармен бірге қазіргі батырларымызды ұлықтайық, соларды көрсетейік, елге таныстырайық деген үлкен қағидасы бүгін орындалып отырған сияқты. Олжас Омар атындағы осындай институт ашылып отыр. Кірген кезде ішіндегі қазақтың тұлғалары, үлкен дүниеден өткен қазіргі бар өнер, ғалым, барлығының мына үлкен портреттері тұр екен. Ішінде үлкен осындай тәрбиелі жаңағы бөлмелер ашылған екен. Бұл енді бүкіл Қазақстанға жастарды тәрбиелеуге өзінің үлкен үлесін қосады деп ойлаймын. Мынау ашқан өнер, білім, ғылым, тәрбие орталығы құтты болсын. Ол жаға туған күніңіз құтты болсын. Самаш, действительно, сегодняшнее отрадное явление не только ваше день рождения, величайшей личности мирового масштаба, потому что каждое слово, каждый шаг Олжаса Омаровича, оно отражается эхом другой части от планеты. Хотя бы закрытие семьи Невада, это действительно масштаб движения международного масштаба. Каждое слово выступления Олжаса Омаровича, оно отражается такими небывалыми последствиями. Мы все гордимся, когда шла гражданская война в Азербайджане, уже все, народ уже с оружием друг другу вот противостояли, остановил только Олжас Омарович. Сейчас для Олжас Омарович, для Азербайджана национальный герой Олжас Омарович. Когда встречается, первый спрашивает, где Олжас Омарович? Для нас огромная честь. Шынай Тугерек, вот мы очень гордимся, что вот именно Тлектес Исабаевич открыл вот в аграрном университете вот такой центр Олжас Сүлейменов, потому что наилучшие талантливые дети, особенно со всех концов Казахстана, со всех аулов, обучаются в этом национальном аграрном университете. И именно вот здесь должно быть центр Олжас Омаровича. Я всегда говорю, только величайшие личности это чествуют великих людей. Потому что сам Тлектес Исабаевич величайшая личность, он академик. И только он, вот Олжас Омарович не даст соврать, в творческой среде обычно старается не замечать друг друга. А он чествует, в честь вашего дня рождения открыл целый институт, целый центр. Құтты болсын, осында мен келемін. Бүгін ерекше күн. Бүгін Олжас ағамыздың өмірі келген күн. Бүгін мына анамыз барлығымызға қарап отыр. Анамыз бүгін өзінің батасын беріп отыр. Анамыз бүгін бірауына түсіп отыр. Марфуғайт құрыжынан жақсы сөзі бар. Ана жанын ана болсаң білерсің. Алдымызда ол бір биік құзаршың. Балаң үшін кеуде керіп мақтанып, балаң үшін биіктен де құларсың. Ана жанын ана болсаң білерсің. Олжас өмірге келгенде ағамыз сол Олжас есім білген кезде жаңадан ол кісі Олжас деп неге атыңды қойдық? Олжабай атаң сияқты елдің ғұламасы болсын, елдің ақылдысы болсын, елдің тектісі болсын, елдің берекесі болсын деп арнайы Олжабай деп Олжабай атынан қойып отырмыз деп. Біз 2004 жылы Олжас Омарұлы Сүлейменов атындағы гуманитарлық білім беру тәрбие институтын ашқанбыз. Бүгін сол институттың жанынан 5 орталық ашып отырмыз. Ал бүгінгі 5-ші орталығымыз ол таза ел мұражайы,
Олжас Омарұлы Сүлейменов атындағы таза ел мұражайы. Біздің концепциямыз, институттың концепциясы жастар тәрбиелеуде бүгін барлық жоғарғы оқу орындарына қабылданды. Барлықтарыңыздың аттарыңыздан Олжас Омарұлына үлкен рахметімізді айтып, көп жыл Дорогие друзья, бат достарым. Очень волнуюсь, очень интересный день открытия такого музея, единственного, наверное, музея в стране. Но это и хороший пример для всей страны, чтобы в каждом университете возникал институт гуманитарного воспитания. Потому что человек не только специалистом должен быть, но и хорошим душевным человеком, каждый из вас. Поздравляю с открытием такого музея, желаю вам всем счастья. Бах, ты молния. Где твои? Благородные мечты, чистой души и чистого сознания. Тазаэль, Арьель, мы говорим. И вот вы все надежда нашей страны, нашего народа. И мы очень на вас полагаемся. Махт Болнда. Ну, значительно, конечно, ради этого и создается музей, чтобы у нас была чистая вода, чистый воздух, чистая земля, но и чистые руки, души, отчаянные порывы такие светлые должны быть у каждого из нас. Потому что это формирует человека. Чем отличается человек от братьев по природе, там, скажем? Тем, что у него есть вот это сознание, что он человек, что ради этого он пришел на эту землю, чтобы облагородить эту землю, а не губить ее. Вот я надеюсь, что вот это сознание, особенно у людей, которые вышли из родной стихии вот этой нашей, вот, и они хотят эту землю превратить в цветущую землю. И этому будет способствовать вот ваше гуманитарное воспитание. Спасибо.
Құмартқан алатауға сұрып, қояйын көркемінің берейін тағасырып, ол жасыған Омарұлы Сүлейменов бойынан табылатын тектілікпен қаза келіп, ел үшін белгіленіп бездің бейтшілігі шүбәсіз сан қазы қағыштаса тек төлені қарапайым өрілген қара өлен жан жүректі шарпейтін өліктерді толқындатып тербей тұрған өзгертілі шайыр ақын өрістетіп терең ой тағылымды парасатын атқарды талай қызмет елімізде өзіне лайықты жарасатын Девада Семейдің қозғап талай мәселесін сол күнді көз алдыма әкелесін араша болған талай нәубет қасіретке барша қазақ ақынды әкелесін өшпейтін мол мұрасы жарқылдаған өлеңмен сусындап жатыр далам Алтай мен Атырауды тербей тұғын сөнбейтін өлеңдері тасырмырам от дөлегі арымақтай шарлап азияны қазағын құрмет көрген ардақтап қарияны құтты болсын мерейтой олжас ағам әрқашанда биікте бол өр зиялы Жақылмай қор болған, қазақтың сұр болған полигонды жаппызды. Неліктен шындықты орысша өргітті жауап біреу, ел үшін. Ұрпағым еңсері болсын деп, шын мәніне келгенде, қазақтың кім екенін, әлде тірегенін, кезекті үрегенін, мұқтының бірегенін. Асыл ер өз халқының жақындықтың байқаған қауымдыркен сенгенерім. Қазіреттен жасқан суыққан семейді сетерімде сет көрдіккен қарсы тұрар алдыңнан қар ұрманын. Если человек собой себе имя, и может оно стать символом времени, молодым и красивым, как вечное небо, что склонилось на холодно быстрого времени, путь всегда далеко, труд всегда далеко. О чем эта дорога? Если прав, пусть с горным гор, но не отец пророка, пусть с рук не врог, земля. Я так не поступал, клянусь, дорога, не всем, кто ждал, помог, но я не Бог. Что в силах одинокого поэта? На все вопросы не нашел ответ. Но людям я не лгал, хотя и мог. Земли такой пока что нет.
но будем. Клянемся, если раньше не клялись. Я рожден в стороне тяжелую воедино. Все части света. Истин запад, восток и север в стране поэта. Есть края, где не знают обычных сибирских морозов, а райского знойного лета, где другие традиции между частями света. Океаны не покидают землю, они верят. Солнце сердце бьется в земле, оно верит. Мы сами себя для жизни растим. Мы ведь тоже верим, что нет востока и запада нет, нету неба конца. Нет востока и запада нет, во сына есть у отца. Нет востока и запада нет, есть восход и закат, есть большое слово земля, большое на всех языках. Люди, граждане всей вселенной, гости Галактики, хозяева шара, вы не хотите пропасть без следа? Живите! Живите! Живите в шаре! Сондықтан бүгінгі кешті тек қана біздің Қазақстан деген елдіміз.
бүкіл әлем жаңа тілдері осы жерден шығып жатыр. Немісше, французша, ағылшынша, бүкіл мынау дүниежүзілік бүгінгі үлкен кеш деп айтуға болады. Сондықтан сіздерге осы ұйымдастырған үшін көп рахмет. Енді Олжас Омарұлы шынында да қазақ халқының жүз жылда бір рет туатын азаматтарының бірі, біздің еліміздің тұңғыш президенті, елбасымыздың Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жақын серіктерінің бірі, ол кісінің елшісі, ол кісінің саясатын дүниежүзіне қазақ деген, қазақ халқының, қазақ елінің кім екенін жеткізіп жүрген азаматтардың бірі. Сондықтан бүгін Олжасқа туған күніңіз құтты болсын. Жаңа тілектес Исабайұлы айтты, атын қалай болғанына жаңағы Олжабай деген атасына ұқсасын деп қойған. Мен ойлаймын, қазақта мынау жақсы жеті дегеніміз жақсы сан. Бүгін 77. Бірақ осы тұрысында мынау өзінің келбетіне ешкім 77 деп айта алмайды. Сондықтан анасының атасы Олжас дегенде ол ертең 77-ге келсе де, 80-ге келсе де, 100-ге келсе де жас болсын. Ол жас деп қойған болу керек. Сондықтан жас болыңыз. Жастар сіздің шығармаларыңызды жеткізіп жатыр. Сондықтан біздің жастар тәрбиелеуде, елбасының айтып жүрген жастықты, жастарды патриотизмді тәрбиелеуде сіздің орныңыз өте үлкен. Сондықтан жасыңыз жас қосыла берсін, елімізде тұрақтылық болсын, Олжас ағамыз заман есен болсын. Құрметті достар, мен де сөзімді рахметімден бастайын. Мен досыма, тілектес досыма, осы университетке, сіздерге, бәріңізге көп жүректен үлкен рахмет айтайын. Жастарға қарап ойлайын. Жастар бақытты болса, халқым бақытты болар. Халқымның көзі болайын. Ел аман, халқым аман болсын. Олжас Омарович, вас любит не только Казанский национальный аграрный университет, студенчество, Тепес Сабаевич, весь профессор преподаватель состав. Вас, наверное, любит все человечество. Человечество, которое любит поэзию. Как нашему любимому поэту, как прекрасному человеку, как нашему близкому